Елімізде отбасы құндылықтарын насихаттауға арналған мерейлі отбасы байқау өңірлерде өтіп, үздіктер іріктелуде. Жамбылдық Құлпамышевтар отбасы бұл байқауға қатысып, бас жүлдені жеңіп алды. Олар үшін бақыттың басты кілті отбасындағы сыйластық пен мейірімділікте. Бұл шаңырақтың отағасы нағыз еңбек адамы. Шаруа бүгінде 12 баладан 24 немере сүйіп, ұрпақ тәрбиелеп отыр. Байқауға қатысуға 178 отбасы ниет білдірген. Оның ішінен үздік деп танылған тек 2 жанұя ғана елордаға жол тартады. Ал жеңімпаздар әрқашан отбасындағы сыйластық пен бірліктің іргесін беки түсеміз деп отыр. Отбасының мерейлі әрі өнегелі болуының сыры еңбек пен тәрбиенің арқасы, дейді Құлпамышевтар отбасы. Адалдыққа, адамгершілікке, сонымен жаңағы еңбекке баулап жатырмын я. Тастап кетпесін бәрімізді сияқты. Я еңбектенсін я. Біз міне өзіміздің еңбегімізбен мынау негізгі отбасының жүріп бас жүлдесін жеңіп отырмыз. Облыстық конкурсқа 44 отбасы қатысты. Оның ішінен жаңағы бірінші орынды және гран-приді жеңіп алған 2 отбасының құжаттары Астанада өтетін республикалық конкурсқа жолданатын болады. Республикалық конкурс қыркүйек айында жаңа Астана қаласында өтетін болады.